Автокөліктерді техникалық қарау нысандарының бірінің қызметшісі бөтенің мүлкімен заңсыз емдену фактісіне тікелей қатысты. Мұндай ақпарат қалалық полицияның кезекшісінен алынған. Аудандық ішкі істер басқармасының жедел тергеу тобының мәліметі бойынша көліктерді техникалық қарау орталығының бір қызметкері өзінің клиентінің көлігін айдап кетіп, онымен жол көлік оқиғасын жасады. Вчера я его на его квадрик туда пригнал, оставил, сегодня его нашел, и он сказал, сегодня сделаю. А как вы узнали, что она здесь там в ДТП попала? Он мне позвонил же. Он сам? Да. И типа сказал, я разбил машину, да? Он сказал, что скажи, что за рулем я был. Анықталғанда ұсталған күдікті көлікті Райымбек даңғылы мен Уәлиханов көшелерінің қиылысында айдап кеткен, ал жол апатын ол Әуезов ауданында Төле би мен Момышұлы көшелерінің қиылысында жасаған. Айдаушы көлікті үлкен жылдамдықпен басқарғаны белгілі болды, соның кесірінен электрлі бағанаға келіп соғылды. Аталмыш дерек полиция мен сот алды анықтау шараларының ортақ тізіміне тіркелді, ал бұзақы қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Күдіктінің мас болғанын және оның мұндай күйі сот наркологиялық орталығында да расталғанын айта кетейік. Таңға жақын Алматы полициясына алматылық бір азаматша хабарласып, зорланғанын айтып жеткізді. Әйелдің айтуынша, ол тәуліктік және сағатқа жалға пәтер берумен айналысады екен. Оған қорлық көрсеткенде сондай пәтерлердің бірін жалға алушылардың бірі. Мен документін алдым, ақшасын алдым, салмын құлағымды бірді. Мен сөйтті сөйретті, кроватқа лақтыр жетті. И этот анам нау деді, өсесін, ладно, давай этот, мен сөйтті несерімді енді. Давай пиво принеси, а вот принеси, давай у меня сегодня день рождения, тудым судым, и мне надо алдадыша. Сөйтіп алдап, сөйтіп шығып кетем бе деген ой болды да, мен деші. Қылмыстық әрекет пәтердің ішінде орын алды, оның есігі ішінен құлыптаулы болатын. Сейчас болгаркой будем пилить дверь, лучше откройте дверь. Нәтижесінде полиция қызметкерлерінің бірі 7-ші қабатта орналасқан әлгі пәтердің ішіне сым арқылы 8-ші қабаттан түскенде есікті ашқан. Сол уақытта жәбірленушінің нұсқаған күдікті ұйықтап жатқан екен. Соңыра ұсталған ер адам аудандық ішкі істер басқармасына жеткізілді. Произошло, можете объяснить на данной квартире? Я честно ничего не произвести не могу. Я еще спал. Пока непонятно. Будем разбираться. Шамамен кешкі 11-лер кезінде Алматының Алмалы ауданында жол көлік оқиғасы тіркелді, онда екі адам жәбір көрді. Гагарин мен Құрманғазы көшелерінің қиылысында батыс жаққа қарай жол ұстаған Toyota Camry және солтүстік бағытқа қарай келе жатқан ВАЗ көлігі жол бөлісе алмай қалды. Вот я оттуда выезжал, вот эти машины стоят же, ничего не видно, короче, но я все же посмотрел, короче, нету никого. И выезжал, и он, базару нет, он летит здесь. Я что, выехать? Я пока задний постреляю, я же не успеваю. Я вперед, короче, даю, да, чтобы проскочить. А то он прям в меня ехал, короче. И задняя часть, с той стороны посмотрите, там видно. Прям задняя часть заехал. Из-за этого перевернуло, короче. Соқтығы судың салдарынан шетел көлігі аударылып қалды. Оның ішінде отырған жолаушылар дене жарақаттар алған. 25 жастағы ер адам мен 58 жастағы әйел әртүрлі жарақаттармен 7-ші қалалық клиникалық ауруханаға жеткізілді. Алматы полицейлерімен көлікті мас күйінде басқарған кезекті жауапкершілігі төмен жүргізуші анықталды. Бұл жолы құқық бұзушыны тәртіп сақшылары Сейфуллин мен Рысқұлов даңғылдарының қиылысында ұстады. При проверке документов водитель категорически отказывался свои документы предъявлять, так как он находился в состоянии алкогольного опьянения. Прирекался, ругался. После чего приехали на спецстоянку, отстранили от управления транспортным средством. Составили один протокол об отстранении управления транспортом и направлении на метасвидетельствование. Как по человечески? По части дорожного движения вас остановили инспектора дорожного движения полиции при управлении транспортом. Ну в таком состоянии категорически запрещается управлять транспортным средством, вы это понимаете? Нет? Әдеттегі тәртіп бойынша жүргізуші тәртіп сақшыларымен сот наркологиялық сараптамаға жеткізілді. Медициналық сараптаманың қорытындылары полицейлердің күдігін толығымен растады. Ждите теперь. Все, давайте, без остановки. Дуем, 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 сильнее, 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 все. Слышу, шашу. Что вы пили? Пиво. Сколько? Две с половиной, короче, честно.
1,86 промилле. Видите, да? Это средняя степень алкоголя, да? Аталмыш өндірістің материалдары сотқа жіберілетінін хабарлады полицияда. Сонда бұзушыға қатысты тиісті шешім қабылданатын болады. Жолдан тиістеме жерлерде өтпе. Жолдан бағдаршамның тек жасыл түсіне өт. Жүргізушінің сені көріп, тоқтағанына көзіңді жеткіз. Жаяу жүргінші өткелінде мұқият бол. Жүргізушінің сені көріп, тоқтағанына көзіңді жеткіз. Апатсыз орталық Азия. Балаларыңды, өзіңді, үйіңді қорға. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 201 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 99-ы ізі суымай ашылды. Атап айтқанда, бір зорлау, 6 тонау, 126 мүзгенің мүлкін ұрлау, 17 бұзақылық. Қала бойынша 19 жол көлік оқиғасы тіркелді. Бір адам қаза болып, тағы 21-і жарақаттанды.